Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Сәжде, Асмә әл-Хуснаға қош келдіңіз. Алланың 99 көркем есімі. Әбу Хурайрадан, Алла оған разы болсын, келген хадисте Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, Алланың 99 есімі бар, біреусі 100. Кімде-кім бұларды санап, жаттап, мағынасына ой жүгіртіп, әр есімге сай амал етіп, қамтыса, сөзсіз жәннатқа кіреді. Және де ол Алла тақ, жалғыз, әрі тақты жақсы көреді деген. Көркем есімдеріне мінәжат. Аллах, Алла, Құдай, бір Құдай. Құрандағы ең көп таралған және исламдағы Құдайдың ең әйгілі есімі. Ол Алланың жалғыз тәңір және одан басқа құлшылыққа ешкім лайық емес екендігін білдіреді. Бұл есім дұрыс айту маңызды. Аллах сөзіндегі соңғы әріп араб тілінің фонетикасына сәйкес айтылады. Арабша «һә» әрпінің дыбысталу ағылшынша тіліндегі «һ» дыбысына жақын.